Түркиядегі Шарқы Түркістан вақпының мәсұлдырдың Әнвер Қарқаш, Хафыз Осман Қарқаш, Дүния Уйғыр Құрылтый Яшлар Комитетінің муавин мудири Абдулқадыр Уйғыр вән Саудияр Мәр Абдулла Хаджим, Германияның диаспору шәрдегі Шарқы Түркістан ұшыр мәркізінің сабық рейзі Абдулжилал Қарқаш әпәнінің зиярат қылды. Хәйәт өмірні Шарқы Түркістан дәвасыға атыған Абдулжилал Қарқаш әпәні білән сәмими сөхбәтләшті вә пікір алмаштырды. Шунақла рәхметіні білдірішті. Мәлім болышча, бұл хәйәт Абдулжилал Қарқаш әпәніні зиярат қылыштың бұрын 26 майдан 28 майғыча Мюнхен шәһәрінде чақырылған 2-нче нәүәтлік Шарқы Түркістан милли кеңесіге қатнашқан. Халықаралық мұстақыл тәтқиқат органлардан Брокинг институты ва демократияны қолдаш ітпақы бірлікті таярлыған яңа докладын илан қылып, Қытайның Google ва Microsoft шеркетінің іздеш моторлары арқылық Шарқы Түркістан ва Қытай вирусыға алақыдар сақты докладды көрсетіліше, тәтқиқатчылар Microsoft шеркетіге тәвә болған Bing іздеш моторы, Bing хабарлары ва Google шеркетіге тәвә болған Google іздеш моторы, Google хабарлары ва YouTube қатарлық 5 мәнбәдін Шинжан, Уйғур, Адрианзез, коронавирусы қатарлық шарқы Түркістан ва Қытай вирусыға алақыдар 13 халқылық сөзінің 120 күнлік іздеш нәтижесіне топлыған ва кіші Исраилия Иерусалим почты гезетінің хабарына қарағанда, мәзкур гезет алдыңғы күні Тайваньның ташқы ішкі министрі Джозеф Вуны зиярат қылғаннан кейін гезет Қытайның Тель-Авивдегі бас елшісінің телефонын тапсырып алған. Иерусалим почты гезетінің бас мұхәррирі Яко Кац өзінің ijtimoiy aloqa hisobidagi yozmasida Қытай елшісінің олардан Тайвань әмәлдарлары білән болған сөхбетіні тор бекеттен шығарып етішін талап қылғанлығын илан қылды. Оның айтуынша, Қытай дайырлары о гезет білән болған мұнасабетіні үздіғанлығын ва Исраиль білен болған мұнасы сәвиесіні төмәлтіғанлықы тоғырсада тәкті салған. Қытай ташқышлан министрі Ван Е Фейджеді өткізілген 2-нче нәвәтлі Қытай Тініч Океан Арал дөләтілері дипломатик министрлері иығынаға қатнашқан болып, бұның бұрын о Тініч Океандегі 8 арал дөләтін зиярат қылған. Мәлім болышча, Қытайның ортақ тәрәқи тәсәвүрі рамкісі ішчеді Тініч Океаны арал дөләтілерге сұнған хәмкарлық келішімі көзілген нәтижеге ерішелмеген вә имзаланмаған. Америка ташқы ішкі министрлігінің баяннамасы Нед Прайс Түркияның Россия-Украина ұрышыны ақырлаштыру жөніндегі дипломатик тырышқандығын ва Украинаның жемістіктерін экспорт қылыш жолын тепіштіргендігін қолдайтындығын айтты. Хабар қылынышча, Қытай президенті Си Цзиньпин Араб Бірлесімі халифелігінің жаңадан сайланған президенті Зайид Әл-Нахьян білән телефонлашқан. Си Цзиньпин көрісуде Бейжіңнің достығын, өзара ішінішні күшейтіп, Араб Бірлесімі халифелігі білән болған хәмкарлықты чоңқырлаштырды.